Что-то қарным ашып кетті ғой. Сәлем достар, сіздермен бірге мен Ақзере. Достар, бүгінгі видеода жек көретін қыз нелюбимая дочь деген серия болады. Яғни бұл жерде бірінші, екінші серия деген жоқ, барлық сериялары бірге. Ей, тамақ пісірсаш. Ей, бар, тамақ істесеш, тұрсаш, ей. Жарайды, қазір тамақ істеймін. Сен ұйықтап жата бер. Молодец. Все готово. Енді тұр. Тамақ ішесіңдер. Тамақ ішеміз. Вообще-то тамақ ішеміз демеш, сен ішпейсің ғой тамақты. Иә. Мамам мен әкемді шақырсаш. Қазір шақырамын. Шақырмай қой, біз онсыз да өзіміз келе жатырмыз. Жақсы. Молодец. Мен жарайды бөлмеме кеттім. Сенде бөлме жоқ. Жарайды. Ей, қыз! Анна! Ей, қыз! Анна дейін бергел! Не болып қалды? Біз сонда бар ғой, қолымызбен жейміз ба мына салатымызды? Қолымызбен жейміз ба деймін мен саған? Ой, кешіріңіздер, қазір вилкаларыңызды беремін. Не кейіңіз? Кешіріңіздер, мен байқамай қалыппын. Осыдан енді екінші рет қателес, саған жазалаймыз. Сені жазалаймыз. Кешіріңіздер, енді қайталанбайды. Ас болсын. Рахмет. Сен бар ғой, сосын холодильникті ашып тамақты жей берме. Тамақтың барлығын бітіресің. Потом мына посудомойкаға сала сал. Потом бар ғой, сосын аламын деген жоқ, сразу ал да тізіп тұрып шкафқа қой. Ертең ойлайды мынаның немене дұрыс қоймайды деп. Бар, кет бар. Жарайды. Бисмилля. Мені ешкім жақсы көрмейді. Даже мама и папа тоже. Только ты. Очень вкусно было. Очень вкусно, да? Доченька, очень вкусно, да? Нет, не очень. Не очень? Сейчас қазана қызды шақырам. Қазір күте тұр қызым. Енді сокты мен жасадым ғой, кешегіна компотты. Компотты өзің ішіп ал. Кәнекей. Қойып қоя ғой. Ей қыз! Анна! Мен шақыр жатыр. Қазір. Не болып қалды? Сен тағы да жылағасын ба? Сүрт көзіңді! Қазір. Сенің істеген салатың менің қызыма мүлдем ұнамады. Не болды? Не дұрыс емес? Тұзы барлығы дұрыс, бірақ... Ой, тұзы барлығы дұрыс деппін ғой. Салатыңның түрі керемет, бірақ тұзы біраз кемдеу. Енді қайтадан жасап берейін ба? Болды, қойш. Мен енді қайтадан жасалынған салат жемеймін. Если екінші рет қайталанса, мен сенің быт-жытыңды шығарам. Түсіндің ба? Екінші рет мен қызым айтқан тыңдап жүресің. Түсіндің ба? Кет бар бөлмеңе. Тоқта. Қайдағы бөлме? Мына ыдыс-аяқтарды жу, посудомойкаға сал. Жүр қызым, біз паркке барамыз. Ал біз паркке барамыз, сен болсаң осы үйде отыр. Есікті қамап кетеміз. Терезені сындырып, секіріп кету деген жоқ. Бірақ сен секіре алмайсың ғой.
Пока, малявка. Өзің, малявка. Мамам айтып берем сені. Ыдыстардың барлығын дұрыстап жуып қой. Аха. Такс. Есікті кілтеп кетейік. Ол дура отырсын сонда. Не дедің? Жоқ, Дора деймін, Дора. Дора дейсің ба? Я, Дора дегенді білесіз ба? Мен бір мультик көргем. Ол Дора деген бір жаман қыз. Ол сол секілді жаман қыз. Болды, қызым жүр кетті. Қазір паркты жабылып қалады. Аха, кеттік тезірек. Эх, я тоже хочу кушать такие еда. Ну, мне не дай. Они, как всегда, меня ненавидят. Я тоже, менде, олардың қызымын ғой. Мне вообще никого не ненавидят. Я тоже хочу есть. Я вообще не ела. Тут же есть хлеб. Только один. Все? Ладно. Брожусын и все. Мінекей, күшігім. Мен хлеб тауып алдым. Қара. Будешь? Все, я буду. Вкусно, да? Да, вкусно. Давай аулаға біраз шығып келек далаға. Енді ашық шығар біраз жерлер. Ой, кеттік. Бисмилля. Такс, барайық. Есігін жабайық. Такс. Ой, мені бекітіп кетіпті ғой, айтпақшы. Мына кнопкалары да жабық. Туф. Осы неге ол, как всегда, қыдыруға барады, мен неге бармаймын? Я уже устала. Как всегда, ол барады, мен бармаймын. Ол как всегда барады қыдыруға, даже оған күшті киімдер алып береді, күшті ойыншықтар алып береді. Даже оның төсегінде де күшті көрпелер бар. Менің көрпемде дым жоқ. Еще пол деген сұп-суық. Ол жақта палас бар. Мен болса мына жерде кір ваннада ұйықтаймын какой-то. Я уже устала. Почему неге мені жақсы көрмейді олар? Только неге Эммиді жақсы көреді? Мен де олардың балаларымын ғой. Как всегда Эмми. Даже ол только садикке барады. Мен болсам үйде жинап жүремін. Мен жасым только ғана 5-те. Мен жасым 5-те уже. Вообще 10-ға толғанда мені домоработница қып қояды ғой. Онсыз да домоработницамын мен. Устала вообще, как всегда. Даже у меня нет друзья. Устала я вообще. Эй, почему ты плачешь? Кейвин, сен неге мұнда кіріп кеттің? Просто мына жерде бір жылаған баланың дауысы естілді. Сосын кіріп кеттім. Бірақ қалай кірдің? Есік жабық қой. Сен білмейсің ба не? Терезелер ашылады ғой осы үйдің. Бірақ сен қалай аштың? Ол терезелер ашық болса да сен бойың жетпейді ғой. Мен әкем ағашқа шығуды үйреткен. То есть ағам. Понятно. Сен неге жылап отырсың? Қарашы, мені ешкім түсінбейді. Даже білесің ба? Мені мамам мен әкем мені емес, керісінше Эммиді жақсы көреді. Ал Эмми әтестеп мен жасаған тамақтарды дәмдемес дейді, сосын мені ұрыс естіріп қояды. Сосын мені үйге қамап қойды. Саған жал. Кевин, сен менімен біраз ойнай тұрасың ба? Жарайды, ойнай тұрайын. Мынаны қара, менде ойыншық бар. Біреу ғана ма? Я, енді көп ойыншықтар ол Эммиде. Ондеше Эммидің ойыншықтарын алайық. Жоқ, Эммидің ойыншықтарын алмай қояқшы. Қазір ол тағы да келіп қалады сондай кезде. Сен Эммидің ойыншықтарын алып көрдің ба? Жоқ, просто алсаң ол
бірдеңені сезгендей келіп қалады. Мен бұрында оның ойыншықтарын жинап жатып, ол неге сен менің ойыншықтарымды ұстайсың деп өзімен өзі келіп қалды парктен. Жарайды ондайша, бір собачкамен ойнай берейік. Давайте, мына собачка, біз одан қашамыз. Сен одан қашасың, мен сен құтқарып қалам. Жарайды. Көмектесіңдер. Все, наконец-то мы пришли. Біз неге тоқтатып отырмыз? Қазір кіретін шығармыз. Қызым! Ей қыз! Анна! Келді сен, қайда не істейсің? Жарайды, мен кеттім, пока. Сосын ойнаймыз, сосын келемін ертең. Пока. Мен кеттім, терезеден секіріп шығып кетейін. Байқа бірақ. Мына қыз қайда жүр? Шақырсаң келмейтін болып кетті ғой. Соны айтам, мына қыз құтырып кетті уже. Мына қыз қашан келеді? Анна! Ей қыз! Қайда жүрсің? Үйде жудың ба? Мен біз айтқанда келмейсің. Қызым, бар ойыншықтарыңды ойнай ғой. Мен естімей қалдым. Осындайда әншейінде естисің, осындайда естімей қаласың, я? Кешіріңіздер, мен естімей қалдым, рас айтам. Сенің уже бар ғой, бірінші рет, екінші рет істеме десем, мен сені шыдамайым бар ғой. Мен сені бар ғой, қазір жаныңды шығарам. Жарайды, тиіспеңіздер, мен естімей қалдым, рас айтам, естімей қалдым. Мен сенің қазір жаныңды шығарам. Енді екінші рет деп, осы мен үшінші рет айтып қал жатырмын. Жүрсен қыз. Жоқ. Жүрші деймін. Сен бара бер, е? Сен қыз, мені айтқам, неме тыңдамайсың, Не тыңдамайсың менің айтқанымды? Мә саған, мә. Жыла. Жаман қыз. Қызым, жүре ғой, кеттік екеуміз басқа жаққа барайық. Жыла. Екінші рет мен айтқанда тыңдайтын боласың. Сен әбден құтырып кеттің ғой, мә саған. Оңбаған, жылай бер, жыла. Теспеңіз, ай. Жыла. Жат. Ой, оңбаған. Екінші рет естіп, үйді жинамай жата беретін болсаң, мен сені бір ағашпен ұрам, вообще темірмен ұрам. Жарайды. Екінші рет темірмен ұрғызбай тұрған кезде, барлық үйді жинап шық. Мә, пылесоста үйді. Оңбаған. Бар! Пылесоспен бірге үнің шықпасын. Тек қана пылесостың несі шықсын. Оңбаған. Тез жинап ол. Жарайды. Бір адамның қанын ішіп сенде. Дұрыста пылесоста, әлгі бұрыштарында пылесоста. Бір жерді пылесостай бермей. Не болды? Үсті ұрып тұрмаса? Я, оны ұрып тұру керек. Әппесе сіздердің айтқандарыңызды тыңдамай қойды ғой. Ой, оңбаған қыз. Қызым, бассейнге барасың ба? Я, барам. Жүр ғой, киімдеріңді жинай берейік. Тез жинап бол. Біз тағы да бір жаққа кетеміз. Есікті бекітіп кетеміз. Біз қазір тағы да бекітіп кетеміз. Біз бассейнге барамыз. Бар, киіне берші сен. Мен киімдерімді ала салшы. Ой, сенің де бір. Жарайды, ала салам. Қай купальнигің, қызыл ма, көк па? Қызылды ала салшы. Ой, көкті ала салшы. Жасыл ма әлде? Жасылды ала салшы, жасылды. Аха. Мен саған неден болшы, отырмай. Жинап ал. Қызым, мен білмей киімдерімді ала берем. Все, мен алдым. Осыдан біз келгенде үй таза болмаса, бытшытыңды шығарам сен қызым. Түсінің ба? Бытшытыңды шығарам мен сенің. Басқа жерде жинап өшірандағын. Болды, мен киімдерін барлығы машинаға салдым. Бар, екінші этажға барды, барлығын жинап. Адам қан ішіп сенде. Жүре ғой, қыздарым.
жүре қойыңдар, боталарым мені. Ой, боталарым деппін ғой, ботақаным жүре қой. Есікті ана қыз бекітіп кетейікші. Жүріңдер. Жүр кетті қызым. Қазір мен есікті бекітем, сендер машинаға отыра беріңдер. Күзетші, есікті ашысаш. Все, кеттік. Жүріңдер. Қазір балалар 5-те болған. Ал енді 5 жылдан кейін балалар 10-ға толады. 5 жылдан кейін. Так, аха. Сен үй жұмысын қарамайсың ба? Кетш, үй жұмысын өзің қараш, мен қарамайым. Кетш бар, үй жұмысын өзің қараш, үй жұмысын маған қарау үшін берілген жоқ. Сосын саған апай ұрсады ғой. Ұрса берсінші, менің әкеме айтып қоям мен. Әкеме айтсам, ол апай тынышталып қалады ғой. Эх, ну ладно, хорошо, өзім біл. Мам. Эх. Хоп. Хоп. Окей. Кевин. Адам шошыттың ғой. Шошымасашы сен. Үй жұмысын қарадың ба? Я, қарадым міне. Көшіріп аласың ба? Кел, көшіріп ал, мен саған берем. Жоға, көшіріп алмайым. Енді не болды? Жай сұрағам ғой. Қазір күте тұр, мен қазір. Бүгін сабаққа барасың ба? Бүгін, я баратын шығармын. Қазір. Жарайды. Сенің сүмкен қайда? Бірге бармаймыз ба? Мен мына жақтан өтпем ғой. Мен шкафчиктан алам. Жарайды өндеше. Жолдан бірге нетіп алам ғой. Сен барда үйді айланып қайттан келші, сосын кейін. Жарайды, мен кеттім. Пока. Покасын ешқайсы көрсеміз ғой. Пока, сонда да. Қызым, үй жұмысын қарадың ба? Жоқ, қараған жоқпын. Неге қарамайсың? Ана қыздан көшіріп алса шаннадан. Қойыңызшы, мам. Ек қойса, ек қоя берсін. Ана жақта көшіріп ала салам біреуден. Ай, қызым, ай. Бар сумкаларын жинадың ба? Сабақ қаралмаған деп ана апайларың маған айғалап, миымды жемесін. Кетші, әкем айта салам. Бар, ана қыз шақыр. Эй, қыз, Анна. Ай, дайын тұр екесің ғой. Жүр, мектепке барамыз. Аха, мектепке барамыз. Потом сен мен қызыма қарап жүр. Қызым, күте тұр, мен саған қазір ақша берем. Аха, асханада тамақ жейсің. Так, мен өзімнің қызыма қазір берейін. Так. Так. Сеніктен ана қызға болса аз ақша берем. Ну и все. Менің қызым дейтін бай секілді көріну керек. Так, ал енді бірінші этажға барайын. Қызым, сосын бар ғой, сен, Анна. Вообще, сен оның сіңлісі екен айтпа. Менің өзімнің эммемнің позорын шығарасың. Ойлақ қалатына беднякпен бірге сіңлісі деп. Я, айтпаймын. Мынау татыр. Мынау ақша саған. Бірақ бұған асханаға тамақ жетпейді ғой. Маған бәрібір. Өзің тауып ал ақшаны. Қызым, сені бай деп ойлап қалу үшін мына ақшаны сумкаңа салып ал. Так, былай кетесіңдер қазір. Ең бірінші менің қызым кетеді, ең соңында сен кетесің. Жақсы, мам, давай. Пока, қызым. Жүр, есікті ашып берейін. Пока-пока, қызым. Пока-пока, мам. Пока-пока, қызым. Пока, қызым. Ал енді сен шық бол. Сау болыңыз. Сау бол. Айтпақшы, менің қызыма да сәттілік тілей сал. Жақсы. Мам, айтпақшы, мен бір ғой, өзімнің ойнайтын гаджетімді ұмытып кеттім. Ой, қойшы, мектепке гаджетпен бармайсың. Ну, мам, бар қызым. Туф, жарайды.
Мам, пожалуйста, алайыншы. Жоқ, қызым. Сәттілік тілеймін, бүгін бақылау болады дейді. Ой, бір тағы да бақылау ма? Сен мен қызыма көмектесіп отыр. Бірақ партамыз алыс қой. Маған бәрібір. Жарайды, мам, мен кеттім, жүгірем, ана жақта подружкаларым күтіп қалды. Пока-пока, мам. Пока-пока, қызым, сәттілік тілеймін. Және саған да сәттілік тілеймін, Анна. Қызым менің, сәттілік тілеймін саған. Пока-пока, қызым, сәттілік тілеймін. Анна, саған да сәттілік тілеймін. Пока-пока, мам. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Бар, кетші бар. О, сәлем, Кейвин. Сәлем. Неге ақырын көңіл күйің жоқ болып сөйлеп тұрсың? Өйткені маған Эммиге ақша көп берді, яғни асханаға. Ал менің ақшама ештеңе жетпейді. Бұған жай ғана ақшалар жетеді. Менде ақшалар бар. Жоқ, керек емес, өзің тамағың ал. Жоға, маған мама 2 есе қалдырып берді. Екеуміз бірге бөлісіп жейміз. Рахмет саған, Кейвин. Менің сенен басқа досым жоқ. Сенің жаныңда жүрсем, сені барлығы мазақтайды, сондықтан да сен өзің алдыға жүріп басқалармен ойна. Жоқ, мен сенімен ойнаймын. Пойдем, кеттік. Хорошо, пойдем. Мынан қараңдаршы. Браттан, мен сенен мынандайды күтпедім. Сен какой-то бедняшка қызбен жүрсің ба? Ол бедняшка емес, ол двухэтажный үйде тұрады. Двухэтажный, братуха. Сен что-то көп армандап кеттің. Что-то түсіңде көрдің ба не? Сон айтам. Я, Кейвин. Сон айтамын, қойсаңдаршы сендер де оған тисе бермей. Эмми, сенде де жоқ. Сен оның туған сіңілісі емессің ба? Ол екеуі Эмми двухсторонный үйде тұрады. Демек, ол оның сіңілісі. Не? Я, Кейвин дұрыс айтады. Ол оның сіңілісі. Я, дұрыс айтады, Кейвин. Не? Эмми, сонда сен мына бедняшкамен тұрасың ба? Біз сенен күтпедік, Эмми. Жоқ, олар өтірік айтады. Сендер не оларға сеніп қалдыңдар ма? Өтірікшілер. Олар просто менің сендермен дос болғанымды қаламайды. Біз сендік, Мия. Я, сеніңдер. Болды, қыздар, қойындаршы. Қойш, сен сонда мазақтап тұра берсін ба? Жоқ. Балалар, қоңырау соғады, сыныптарыңа тараңдар болды. Қазір менің сабағым, кіріңдер сыныпқа болды, төбелесе бермей. Басқа класстардың балаларымен төбелесіп ойнай бермеңдер, барыңдар. 8-ші кабинетке барыңдардың, 8-ші кабинетке барыңдар. Сәлеметсіз бе? Бар. Апай, біз Кейвин екеуміз шкафшигімізге бар келсек бола ма? Барып келіңдер шкафшиктеріңе. Жүр, Кейвин, кеттік. Сендер неге 8-ші кабинетке бармайсыңдар? Біз енді бара жатырмыз, шаруаларың қанша? Міне мынау менің шкафым. Неге жазып қойғансың? Жазып қойған себебім, мен менде черновик жоқ қой. Сосын осында жазамын. Менде ақша сағызса енесің ба? Қане, шкафшигіме саға сал. Екеу салайын. Рахмет саған көп. Балалар, тез кіріңдер сыныпқа. Жақсы. Такс. Балалар, мен сендерге үйден шығарма жазуға бергенмін, я? Ой, я не готова, блин. Туф. Мен әкеме айтам деп ойласам, бүгін айтпақшы әкемде жұмыс қой. Не деп айтсам екен? Бірақ мен нервым ұстап тұр, айтып бүкіл секретімді. Как всегда. Я люблю Кейвин.
Так, үй тапсырмасын сұраймыз. Істедің ба? Я, істедім. Ой, бірақ сені көрмесем де болады ғой, сен отличницасың ғой. Кәне, көрдім. Айтпақшы, сен WhatsApp-қа жіберіп тастадың. WhatsApp-қа жібермегендерді мен көрем. Кәнеки, көрейін не жұмысыңды. Так, жаба ғой сумкаңды. Молодец, молодец. Молодец. Мінекей жұмысы, молодец. Сенің мамаң маған жіберіп қойған. Жарайды, апай, мен мамам сізге жіберіп қойған. Сен точно ол үй тапсырмасын сен істедің ба? Апай, маған сенсеңші. Жарайды, сенем. Ей, қыз. Эмми. Немене Кевиннен көзіңді алмай отырсың? Кевин, анағын алло деш. Алло, Эмми. Ой, кешіріңіз. Не болды? Үй тапсырмасын істедің ба деймін мен саған. Үй тапсырмасы. Мен просто қалай айтсам болады екен. Ұмытып кеттім үй тапсырмасын істеуге. Қалай ұмытасың? Сенімен бірге оқып, сенің үйіңде бірге тұрмай ма? Анна. Точно рас екен. Құзым жапшы. Бол, отырыңдар балалар, тыныш. Енді ол маған айтуға ұмытып кетіпті. Айтса я, мен айтуға ұмытып кетіппін. Айтуға ұмытып кетсең, сенің ұялы телефоның бар. Күнделік кезеттен қарай саласың. Немесе күнделігіне де жазып алдың. Шындығыңды айта салсаңшы, Эмми. Жасамадың ба? Я, апай. 2 ондеше. Апай, бірақ мен сізді әкеме айтып берем. Кімге айтсаң оған айт. Мектеп саған ойыншық емес, әкеңе айта беретін. Сондықтан да сабақты сен мен үшін оқымайсың, өзің үшін оқисың. 2. Ал балалар, бүгінгі тақырыпты жазамыз. Так, балалар. Такс. Барлықтарың сабаққа дайын болсаңдар, сабағымызды бастаймыз. Енді 10 жылдан кейін. Енді олар колледж оқып жүр.